Ал Мұқан Төлебаевтың Біржан Сара операсы түрік сахнасының сәнін келтірді. Самсун қаласында өткен қойылымда қазақ композиторының шығармасы түрік тілінде орындалды. Сараның рөлін Түркияға танымал опера актрисасы Седа Орташ сомдады. Тақырыпты осы елдегі меншік тілшіміз Бақытжан Омар тарқатады. Біржан Сара түрік тілінде алғаш рет қойылып отыр. Сондықтан қазақ актерлеріне түрік тілін үйренуге тура келді. Мұқан Төлебаевтың бұл шығармасын Түрксой ұйымы халықаралық жобаға енгізіп, оны бірнеше елдің сахнасында шығарды. Алда Әзірбайжан, Қырғызстан, Татарстан, Башқұртстан және Өзбекстанда қою жоспарда бар. Бұл қазақ тарихында бірінші опера осы театрдың репертуарында. Осы театрдың репертуарында бол деген бұл өзі әлемдік дүние. Бұндай бізде спектакль болмаған. Осы 20 жылдың ішінде бұл біздің үлкен классикалық әніміздің, классикалық өнеріміздің биік деңгейі шын деп айта аламын. Операны тамашалауға келгендер декорация мен актерлердің киіміне ерекше қызығушылық танытты. Әртістер спектакльге бір ай бойы дайындалған. Қойылым алдын ала жоспарланғандай көңілден шықты. Оған Самсунда оқып жатқан қазақ студенттері куә болды. Әсері өте керемет. Түркияда жүріп Қазақстанның Біржан Сарасын түрік шетінде өте керемет бір нәрсе біз үшін. Қуанып жатырмыз. Тәуелсіздік күні осында Қазақстаннан ойыншылар келіп Біржан Сараны бізге көрсеткен үшін көп рахметімізді айтамыз. Қазақстанға барғандай болып қалдық осында. Там анламыйла мухтешем. Өте керемет спектакль. Бүкіл түркі халқы көрсекен деймін бұл қойылымда. Мұқан Төлебаевты білмейтін адам жоқ шығар. Қазақ композиторының бұл туындысын мен ерекше құрметтеймін. Спектакльдің соңында орындалған Біржанның анасының ариясынан соң көпшілік көзіне жас алды. Орындарынан тұрып, опера майталмандарының өндеріне құрмет көрсетіп бас иді. Бақытжан Омар, Нұралы Еген, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Түркияның Самсун қаласынан.